Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында Түркістандық 70-ке тарта полиция қызметкері марапатқа ие болды. Бұл ретте барлық сала өз жетістігімен мақтанатындай дәрежеге жетті деп айталамыз. Оның ішінде тәртіп сақшылары ел тыныштығы мен қоғамдық тәртіпті сақтауға аянбай еңбек етумен келеді. Алғысқа бөленген азаматтардың қуанышына ортақтасып қайтқан тілші толықтырсын. Мерейі үстем мереке қарсаңында Түркістан облысы полиция департаментінің ұйымдастыруымен ауқымды іс-шара өткізілді. Салтанатты шараға департамент басшылығы мен жеке құрама, сондай-ақ ішкі істер органдары ардагерлері қатысты. Мейрамға жиналған жиынның шымылдығын осына 30 жыл қарсаңында облыс полицейлерінің жеткен жетістіктері мен қызметтері көрсетілген фильм ашты. Мұнан соң облыстың бас полицейі Қайрат Дәлбеков өзінің құттықтау сөзімен жалғастырды. Қылмыстарының азаюыменен болдырмау мақсатында жұмыс жасап тұрған бейнекамералар саны келесі жылға дейін 1000-ға жету жоспарлануда. Жыл басынан бері азаматтар тарапынан келіп жатқан алғыстар аз емес. Қызметкерлеріміздің бір күндік жалақылары мұқтаж жандарға аударылып, қайырымдылық шаралары өткізілуде. Құрметті жиында қатысушылар, құрметті әріптестер, бүгінгі Қазақстан Республикасының ұлы мейрамы тәуелсіздік күні мерекесімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Туған мекенге айналған еліміз бүгінгі таңда түрлі ұлттар мен ұлыстардың тату жарасқан қара шаңыраққа айналды. Әлем Қазақстан халқының татулығы мен бірлігіне сүйсініп қарайды. Ендеше ел азаттығын айғақтайтын мемлекетіміздің нышандары мәңгіге сақталсын. Алдағы уақытта да Түркістан облыс полиция департаменті жеке құрамы жұдырықтай жұмылып алға қойылған мақсат пен міндеттерді абыроймен атқаратынына сенемін. Елімізге тыныштық тұрақтап, ырыс ынтымақ молайсын. Көк туымыз көкте қалықтап, мәртебеміз ақсақтай берсін. Сондай-ақ қызмет бабында қаза болған полицейлердің есімі ешқашан ұмытылмайтын айтқан генерал. Олардың жұбайларына мерекелік тарту жасап, сый-сияпаттар үлестірді. Және еліміздің құқықтық тәртібін қамтамасыз етуге елеулі үлес қосқан тәртіп сақшыларына тиісті марапаттарын ұсынды. Әскери мен қызметтік міндеттерін үлгілі орындап, заңдылық пен құқық тәртібін қамтамасыз етуде белсенділік танытқандар үшін Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл мерекелік медальмен полиция полковниктері Сейітжомар Сейітхан, Нұрмахан Жалғасов, Ұлықбек Мылтықов, Ержан Бекмұратов, Салтанат Қарагөзова сынды азаматтар марапатталды. Мерекеге орай өздерінің қызметтерін адал атқарып, жоғары көрсеткіштерге қол жеткізгендері үшін жедел криминалистикалық басқармасының бастығы Нұржан Әбдіқалықов кезектен тыс полиция полковнигі шенін алды. Салтанатты жиын соңы облыстық эстрада жұлдыздары мен өнерлі полицейлердің мерекелік концертімен жалғасты. Салтанат Рүстембек, Олжас Құдайбергенов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.